Арқа мен мойындағы жайсыздық пен дес бермес ауруды жою мен жүйке, жүрек қан тамыр жүйелері мен тірек қимыл қозғалысында кездесетін өмірлік маңызы бар үрдістерді дұрыс реттеу мен денеге барынша жайлылық сыйлау бүгінде заманауи технологиялардың арқасында үлкен мүмкіндікке ие. Ресейлік Атлант медициналық орталығы швейцарлық технология бағдарламасы арқылы денсаулықты қалыпқа келтіру жолын ұсынады. Аппаратное воздействие. Бұл жерде аппараттық ықпал арқылы жұмыс жасаймыз, яғни вибропресс, яғни дірілді баспақ арқылы атлантпен тікелей жұмыс жасайтын мойынның терең бұлшық етіне әсер етеміз және сәйкесінше бұлшық еттер мен омыртқа маңындағы қызметті қалыпқа келтіреміз. Ем қабылдаудың алғашқы әрі маңызды кезеңі алдын ала тексеріс болып табылады. Осының нәтижесінде қажет болған жағдайда емделушіге дәрі-дәрмексіз емдеудің швейцариялық бағдарламасы ұсынылып, жоғары дәрежелі дәрігерлердің бақылауында ем қабылдауға мүмкіндік туады. Айта кетуіміз қажет, ем қабылдау барысында әрбір емделушіге сапалы әрі жеке қызмет көрсетілетін болады. Мен мамыр айында осы емдік шараны қабылдадым. Содан бері өзімді әлдеқайда жеңіл сезіне бастадым. Басымның айналуы қойып, қолдарым ұйымайтын болды. Белім де ауырмайды, тіземді де қалағанымша бүге аламын. Осының арқасында үлкен қуаныш пен әрі қарай өмір сүруге талпынысым арта түсті. Процедура Атланта совсем другой самочувствие. Атлант емінен кейін өзімді мүлде басқаша сезінемін, яғни менің ағзам толығымен басқаша жұмыс жасауда қалыпқа келді десем болады. Бұрындары қаншама витамин ішсем де бәрібір жиі шаршайтын едім. Қазір барлығы өзгерді. Бұл ем қабылдау шарасын тек ересектерге ғана емес, сонымен қатар ерекше күтімді қажет ететін балаларға да қолдануға болады. Кей жағдайларда емдеудің дәрілік және оталық әдістері нәтиже бермей жатады. Ал Атлант медициналық орталығындағы аппараттық әсер ету емделушілерге айтарлықтай жақсы сезім мен жайлы көңіл күй сыйлайтыны сөзсіз. Мы были на приеме. Біз Атлант мамандарының қабылдауында 2 ай бұрын болған едік және содан бері жақсарғанымыз байқалады. Яғни біз әлде қайда жақсы еңбектей бастадық. Бұған дейін біз қолдың көмегінсіз еңбектейтін едік. Қол мен алақанды жайып тұрып қозғалыс жасаймыз. Былайша айтқанда нәтиже бар, мойнымызды да қалаған жаққа бұра аламыз. Оған қоса бірінші аяғымыз екіншісінен 2 сантиметрге қысқа еді. Барлық жаттығу мен емнен кейін қазір 1 сантиметр болды. Яғни аяқтарымыз да теңестіріліп келеді. Желтоқсанның 20-сы мен 25-сі аралығында Павлодар облысының тұрғындары облыс орталығы Павлодар қаласындағы Естай көшесі 85 мекенжайында орналасқан Гармония медициналық орталығына барып, Санкт-Петербург дәрігерлерінің қабылдауына кіріп, ем қабылдай алады. Қосымша ақпарат алу үшін мына нөмірге хабарлассаңыз жеткілікті: 8 775 60 02 913.